Аманай Мырзабаев 66 жаста. Осы уақытқа дейін спорттан қол үзген емес. Таңғы кешкі серуеннен бөлек күн сайын жаттығу залында шынығады. 3 шақырым жүгірсе, 4 шақырым жаяу жүреді. Аманай Байтұрымұлы бастаған университет оқушылары аптасына 3 рет жаттығу залында кездеседі. Ұжымдастар үлкен кіші деп бөлінбейді. Барлығына қойылатын талап бір, әрқайсысы командасы үшін барын салуға тиіс. Әуесқой спортшымыз ғой. Біз кәсіби профессионалдар емеспіз. Сондықтан жаңағы ғылым менен жаңағы осы спортты, дене тәрбиесін ұштастыруға болады. Осы спорттың арқасында жаңағындай ғылыммен шұғылдануға, жаңағы жоғарғы дәрежеде студенттерге сабақ беруге, сөйтіп оларды ғылымға баулуға осы спорттың пайдасы тиеді. Өйткені неге десеңіз, денең әр уақытта ширақ жүреді. Аманай Мырзабаевтың жанына волейбол жақын. Себебі бұл спортта жүгіру, секіру, лақтыру жаттығулары үйлескен. 12 мүше түгелдей қозғалысқа түседі. Әрі жарақат алу қаупі аз. Волейбол жаңағы бір сондай өте мәдениетті және сондай адамның денесінен бір сергектікті, жаңағы қимылды, сондай бір әдемі жақсы қимылдарды талап ететін жақсы спорт түрі. Икемділікті дамытуға өте пайдасы бар. Сондықтан волейболды көбінесе жақсы көремін. Ол Евне Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университеті биология география факультетінің құрама командасына жетекшілік етеді. Ұжымын жарыстарға жаттықтыратын да бір өзі. Дәстүрлі спартакиада спорттың 9 түрінен өтсе, ол соның барлығына қатысады. Отырып қалған кезде екінші қарсыздар мен келмеймін деп кетіп қалады да, сосын ойлаймыз енді келмей қалады ау деп. Содан мен айтамын, ол кісі ертең ашу басылғасын, оның мінезін білем, ертең келеді дейін. И ертесіне шынында да келіп отырсақ, дәл уақытта ол кісі формасын алып, жайдары қалпымен отырып, ал жігіттер бүгін дұрыстап ойнайды деп, бірден ойынға кірісіп кетеді. Ол жағынан өте ақкөңіл азамат. Олардың бәрінің әркімнің өзінің мінезі болады. Спортта жаңағы айтайық бір мінез болу керек сияқты. Қолма-қол ашуланып қалу, оның кейін жаңағы енді арасында кейде бір жаңағы жігіттерге ренжітіп алдыңдар деп дауыс көтеріп жатсаң, артынан жаңағы қайтадан жаңағы өз сабамызға түсіп жататын кездеріміз болады. Ол жеңіліп жатқан адамның сезімінің өзі өте қиын ғой. Арасында сондай реніш болып қалады. Кейіпкеріміз үшін ең оңай спорт түрі теннис. Саусақ буындарын ширатып, көздің көру қабілетін арттыратын ойынның пайдасы тіптен зор. Тең дәрежеде сайысу үшін қарсыластары үлкен дайындықпен келеді. Жаңағы подачасы да, боксының бұрмалап беруі, немесе жаңағы қатты соққы жасау, шабуыл жасауы барлығы осы теннистің бір ерекше әдісі ретінде мен түсінемін. Бұл кісі көбінесе қарсыласын барлау мақсатында әлбетте өзінің артықшылығын немесе шеберлігін көрсетпейді. Яғни қарсыласын қалай ойнайтынын тұспылдап біліп алып, сонан кейін барып өзінің шабуылын жасап, тиісті өзінің ұпайын алады. Аманай Байтұрымұлы Қарқаралы ауданы Нүркен Әбдіров атындағы ауылдың тумасы. Бала кезінен салауатты өмір салтын серік етіп келеді. 10 жасымда футболға қызығушылығым артып, ауылдағы қолдан жасалған шағын алаңда дайындалатын біз дейді ол. Қазіргідей жаңа қақпа жоқ, жаңа қақпаның орнына тастан қойып қойып, немесе кейде қада қағып қойып кәдімгідей далада шөптің үстінде. Кей жерде шөп жоқ жерде де былай енді әртүрлі шаңын бұрқыратып ойнай беретінбіз. Біз ол кезде спорт зал деген жоқ. Далада кәдімгі сетканы құрып қойып, мектептің жанында сетка құрып отырады. Сонда волейбол ойнайтынбіз. Баскетболдың да сол жерде шиті болатын. Ал қыс мезгілінде шаңғы тебумен айналысады. 1 сағатта 5 шақырымды бағындырады. Аманай Мырзабаевтың тағы бір ерекшелігі бойы қысқа болғанымен қолы ұзын. Саусақтары тізесіне дейін жетеді. Бойым кішкентай болған. Мектепте оқып жүргенде. Соның жаңағы турникке тартылып, белге, аяққа бір грузлік қойып бойды өсіру жаңағы енді ол кезде ол да бір енді аса анық білмегендік шығады. Солай шұғылданып сонан үшін қолым ерекше зорып кетті. Жақсы жақсы, бірақ киімге кішкене қиындау. Киімнің, костюмнің еш уақытта размермен алған басқа жерде алып болса жеңілмейді. Жеңін жаңағы ремонттатып созғызып жатамыз, немесе пиджак заказ беріп жатамыз жеңін ұзын қылып. Қарағанды Евне Арстанұлы Бөкетов атындағы университеті. Ол
Қарағанды университетінің түлегі. Дәл осы оқу ошағындағы биология география факультетінде еңбек жолын бастаған. Қазір зоология кафедрасының профессоры. Биологияны оқыту әдістемесі, жаңа технологиясы проблемасы бойынша дәріс оқиды. 200-ге жуық ғылыми еңбектің авторы магистрлардың ғылыми жұмыстарына жетекшілік етеді.